Орал қаласында коммуналдық гидрансандар мен электр желісіне түсер салмақ артып отыр. Өткені жылдан жылға облыс орталығының аумағы кеңейіп, халық саны көбейіп келеді. Бұлаздай өңірдегі электр желілерінің 80%-ның тозығы жеткен. Өңірдегі өзекті мәселе қалай шешіліп жатқаны туралы тілшіміздің материалында. Жүзелумың абоненті қамтейтін жаңа станса сағатына 1500 текшеметр шайынды суды өңде өткізеді екен. Мұндағы жұмыс түгел автоматтандырылған. Құбырға түскен тұрмыстық қалдықты аппарат өзі тұрап, жағымсыз иісті сүзіп алады. Бұл Майскамбина шағын ауданынан бастап, орталықта бүткіл объектілердің бәрі осы арқылы жұмыс жасап тұр. Бұл 150 000 адам қамтамасыз етіп отқан кәріз сорғы станциясы. Жаңадан ашылған нөмірі 3-ші кәріз сорғы станциясы 1967 жылдан бері жөнделмепті. Ескірген қондырғылар жиі істен шығып, су беру тоқтатылатын. Үш өзеннің ортасында отырып, тіршілік нәрінен тарыққан оралдықтар енді бұл қиындықты да ұмытатын болды. Жел тұрса, жаңбыр жауса, жарығы өшетін қала іргесіндегі елді мекендердің халқы енді осы азаптан құтылады. Өйткені жаңадан салынған 15-ші қосалқы электр стансасы 120 000 абонентті электр қуатымен үзіліссіз қамтиды. 2,7 миллиард теңгеге салынған стансаның қондырғылары түгелдей отандық, әрі 60 градус ыстық пен 50 градус аязға шыдамды, дейді мамандар. Электр қуатына деген жылдан жылға сұраныс көп болып жатыр. Бүгінгі күні біз 388 мегаватты облыс көлемі тұтынатын болсақ, электр энергиясын енді келесі жылы 25-26 жылдарға 500 мегаватқа дейін жеткіземіз деген жоспар қойдық алдымызға. Өңірдегі электр желілерінің 80%-ы тозған, сондықтан алдағы жылдары барлық ауданның қосалқы станциялары жөнделмек. Еркін Карин, Алтынбек Қабделов, Астана Таймс, Орал.